Исабековтің соғысқа кеткен солдаттардың біразы қайтып келді. Ал біздің ешқайсымыздың балалық шағымыз оралмады. Соғыс дәлдеп тұр, біздің балалық шағымызды бомбалады деген сөзі бар. Әбдуәли Қайдар ағаның әңгімесін тыңдағанда осы сөз ойымызға оралды. Өйткені бұл кісілер өз еріктерімен соғысқа балалығын жетелей барған өрендер. Қырық бірінші жылы соғыс басталғанда менің әкемді, әкемнің екі інісін әскерге 20 күннің ішінде сыпырып алып кетті. Үйге келсем, қаңғырап остыр, еркектер жоқ. Бірінші сентябрьге жақындағанда, 41-ші жылы мектепке бардым. Содан мектептің жанында қарасам, 10-15 бала жиналып қалыпты. Бәріміз бас қосып, көшеде асық ойнап, доп теуіп жүре береміз бе? Біз де істейміз деп, деген мәселені күн тәртібіне қойдық. Шешім біреу болды. Өз еркімізбен соғысқа аттанамыз. Үш бірдей азаматын соғысқа жіберіп, қайғы мен мұңына сүрініп жүрген әже мен шеше бұл жайдан бейхабар қалды. Естісе, әлі күнге асық ойнап, доп теуіп жүрген ұланың қалай қимақ сұм соғысқа. Қандай сезімде болмақ? Қосананы абыржытпау үшін құпияны жарияламау керек болды. Дәл сол сәтте Түрген қаласынан 8 айлық мұғалімдер курс ашылып, Әбдуәли Мырза соған кетеді. Мамыр айында үйіне келсе, соғысқа шақырту да келіпті. Дәл сол сәтте өзінің туған анасы әкесімен хабарласуға Алматыға кеткен екен. Бозбала Әбдуәли анасымен қоштасуға мұршасы да келмей, достарымен бірге Алматыға жаяулап тартып кетті. Москваға барып бізді бөлді ғой жан жаққа. Сонда Москваға дейін бірге барған ол қыздың баласы, мен ұлдың баласымын. Тәшім деген Еңбек қалқозынан бірге барғамыз. Ертесіне строитсы дегенде бірге шықтық. Біздің мақсатымыз бөлгенде бір жаққа бөлесін білдік, бөлгенде екеуміз бірге болайық. Өлгенде бір-бірімізден қомасы көріп өлейік, деп вәделестік. Сұройға сұрғызғанда әргінің екеуміз қолымызды ұстасып сұрдық. Командир фамилиямені айтып, тура бізге келгенде екеуміздің арамыздан қолын бейтшіде, оны о жаққа, мені о жаққа бөліп жіберді. Мінекі солай қар құрсанып, мұз жастанған, оқ жаңбыры толастамайтын соғыс өмірі басталды да кетті. Ұлы Отан соғысында 5 жыл болдым. Сол 5 жылда 3 фронтта болдым дейді ардагер ғалым. Ол фронттар Калинин, 1-ші Прибалтика фронты және Белоруссия фронты. 5 орденге ие болған. Оның алғашқысы Даңқ орденін бұлай алыпты. Қалың қарағайдың арасында жатырмыз, төбешіктің үстінде. Нейтральный поле дейді. Нейтральный поледе немістің пулеметі қалды. Оны асып келе жатқан, сендерді қырып келе жатқан немістің өзі өлді. Анау пулеметті кім алып келеді дегенде, мен сол уақытта командир отделение едім, мен барам дедім. Содан барып, Попал Стунский дейді, екпеттеп жатып, жермен жексен болып, менің жаныма бір орыстың баласы ілесті, екеуміз жаңағы пулеметті сүйретіп алып келдік, екі дискаменен.
жау жаққа бару, олардың пулеметін алып қайта келу айтуға ғана оңай құбылыс. Осы ерлік үшін алған орденнің тек қағазы қалып, өзі жоғалып қалады. 40 жыл қырғын болса да ажалды өледі. Бірде олардың дәл жанынан гүрс етіп снаряд жарылады. Мен 1 метр топырақтың астында қалдым. Мені содан кейін жолдастар аршып алды. Аршып алғаннан кейін мен есімді білмеймін. Контузия болып, сөйтіп, алып келгеннен кейін былық-сылық етіп, жан жоқ. Жатқан адамды көтеріп алып та, жаңағы санитарлар ана өлген адамдардың арасына тастай жіберіпті. Соларды жатып, біраздан кейін марсай ғой енді, күн суып, денім шымыреккеннен кейін, «Я живой» деп айқайлапын. «Я живой» дегенде естіп қалып, санитарлар жүгіріп келіп, «Он, оказывается, желез, живой» деп мені көтеріп алып, жылы білендерге апарып жатқызып, ертесіне самолетпенен госпитальге жіберді. Мына кеудедегі сықырлаған әр темірге тіл бітсе, бір-бір киноға лайық тарихты қазбалап берер еді. Соғыс бітуге таяп, неміс жеріне бас кірген кез. Немістің Одер өзені өткел бермей, көрмеген жердің ойы көп боп тұрған кез. Әбдуәли Туғанбайұлы барлаушы боп, тағы да өзі сұранып, жау жерін картаға түсіріп келуге кетеді. Разведка, инженерный разведка деген болды. Сол инженерный разведкаға барып, өзеннің екі жағасының суының характерін, соның кейін жағасының құрылысын, тас па, топырақ па, осындай данылардың барлығын алып қайттым. Әбдуәли Қайдардың өзеннің екі жағасын өлшеп, нақты жағдайын айқындап сызған картасының дәлдігі соншалық. Қолбасшылар ол жердің ойшұқыр бұрыннан таныстай еркін өді. Соның нәтижесінде тағы бір орден кеудеге ілінді. Малым жанымның, жаным арымның садағасы деп, әр тапсырманы мүлтіксіз атқаруға жан таласып жүрген сол бір кезде, тірі қалған күллі сарбазды қуантып, Ақ Жолтай хабар жетті. Бір уақытта жарым түн болған жоқ, кешкі жақын елдің бәрі мылтық атып, тарсылдатып, айғайлап, қуанышты білдірді. Бұл не екен деп терезеден қарасам, солдаттар айтса, бұл отан соғысы бір аяқ салды, война кончилась деген хабарды естідім. Бұл қуанышқа мен де мылтығымды асып, мен де қуандым. Тарихта неміс жеріндегі бұл оқиға Берлин операциясы деген атпен қалды. Бұл тарихтағы ең үлкен операция ретінде Гиннестің рекордтар кітабына кірді. Шайқасқа екі жақтан 3,5 миллион адам қатысқан. 52 мың қару, 7750 танк, 11 мың ұшақ пайдаланды. Берлин операциясына қазақстандық 118-ші, 313-ші атқыштар дивизиясы және 209-ші атқыштар полкы қатысты. Дәл осы жолы 27 отандасымыз Кеңес одағының батыры атанды. Соғыс басталғанда Кеңес армиясының алдына қойған үлкен мақсатына көп болған біздің кейіпкеріміз енді сол армияның
ұлы жеңісіне де куә болды. Өзі соған ат салысты. Әбдуәли Қайдаровтың ерліктері Ұлы Отан соғысы жылдарынан кейін де жалғасты. Ол кісінің ғалымдығы бір төбе, қазақ тілінің мәртебесін күн тәртібіне қойып, сөніп бара жатқан, болашағы сағымға айналып бара жатқан тілді тірілтуде де үлесі орасан зор. Ғалымның қай ерлігі болмасын, қай еңбегі болмасын, ерекше құрметке лайық. Мерекеңізбен, қаһарман ғалым. Мерекелеріңізбен, құрметті ардагерлер.